Сәлем достар, сонымен бірінші сабағымыз бұл Python программалау тілінің бірінші ерекшелігі. Яғни бірінші ерекшелігі бұл жерде Python тіліндегі деректерлер түрлері, Python тілдерінде айнымалыларды құру секілді ақпараттармен танысамыз. Сонымен, яғни бірінші ерекшелік бұл деректер түрі, data types. Енді кез келген программаны алып қарайтын болсаңыздар, оны бір қара жәшік ретінде қарастыруға болады. Яғни программаға белгілі бір ақпарат енгіземіз, яғни кіріс ақпараты болады, және программа сол ақпаратпен жұмыс жасайды. Өзгертеді, түрлендіреді, сақтайды, тағы басқа. Одан кейін ол өзінің нәтижесін шығарады. Output. Кез келген программа моделі осылай жұмыс жасайды. Енді қараңыздар. Енді осы кіріс ақпараттарын біз уақытша сақтауымыз керек. Себебі программа оны өңдеу үшін өзінің компьютер жадысында оны уақытша сақтау керек. Енді ақпарат келіп жатқан ақпараттың түрі көп болуы мүмкін. Кез келген программа тілі сол ақпараттарды сақтау үшін өзінің бір примитивтерді ұсынады. Яғни қарапайым типтерді, яғни тип ақпарат деректерінің түрлерін ұсынады. Біз сол деректерді түрлерін пайдалану арқылы күрделі деректердің түрін жасауға болады. Бірақ ең бастысы кез келген тілде бұл қарастырылған. Сондықтан Python тілінде де біз осы жерден бастаймыз. Яғни айнымалы, айнымалыны құру және сол айнымалыларын сақтайтын деректердің түрі. Осы туралы мемак бірінші ерекшелік осы жайлы болады. Сонымен кеттік. Жалпы Python тілдерінде сандар деген үлкен деректер типі бар. Бұлар үлкен екі топқа бөліп қарастыруға болады. Бүтін сандар және бүтін емес сандар деп. Бүтін сандарға мысалы integers кіреді, Python тілінде ол int деп аталады, және booleans кіреді, яғни логикалық типтер. Ал енді бүтін емес типтердің ішіне float кіреді, жылжымалы нүктелі сандар дейді, яғни бұл былайша айтқан кезде бөлшек сандар былайша айтқан кезде. Комплекс сандар. Бұл да қарастырылған десимал сандар, ондық бөлшек сандар және рационал сандар қарастырылған fractions. Сонымен мысал қарастырып көрейік. Так, мысалымызда біз былай істейік. IPython ортасын құрамыз. Давайте мен мына жерде көшіре тұрайын. Сөйтенде мен мына жерге қайтадан код құрам. Код. Осы папканы ашқан. Yes, I trust afters. Енді қараңыздар, мен мына жерге, енді мына жеке-жеке кірмей ақ, мен мына жерге терминалмен кіре беремін. Маған осы ыңғайлы. Осылай жұмыс жасай беремін. Енді қараңыз, давайте папка құрып алайық. Бірінші ерекшелік дейік. Оны қалай жасап болады? Mkdir, давайте Python. Ерекшелігі нөмір 1. Давайте соған кіреміз. Python ерекшелігі 1. Енді осы жерге программа кодын жазайық. Енді мен Jupyter ортасын ашамын. Ол үшін мен не істеймін? Файл құрамын. Мына жаққа да құрсаңыздар болады. Іште кіріп алайық. Мына жерге мен мысалы айнымалылар деп құрайын. Немесе деректер түрі дейін. Деректер түрі. IPN ба. Мен кешегі сақтаған жерде тұрмыз. Сақтаған жерде тұрмыз. Мен мынаны өзгертейін. Өзгертейін себебі мен қазір осы жасаған жұмыстарымды мен PDF файлға аударуым керекпін. Ол PDF файлға аудару программасы менде бөлек виртуалды ортада орнатылған. Но сіздер үшін ешқандай айырмашылық жоқ. Мен просто қосымша тағы да орнатқым келіп тұрған жоқ. Сол үшін мен қазір қайтадан интерпретаторды ауыстырамын. Яғни өзімнің дайын интерпретаторыма көшемін. Ол менде қай жерде орналасқан? Ол менде
environment. Say one. Mom katlı spesiyel bin. Python. Тут по самому слову my environment сайт Python. Тапкан жоқ қойдым да. Болмаса қолдан көрсетейік. Ну, сіздер үшін ашқанда айырмашылық жоқ. Мен просто PDF файлға айналдыратын дайын кітапханаларды сол жерге орнатып қойғанмын. Так, my environment by Python'dur. My environment. Onca gayet is dislike. My env. Так, менде мен сай. Осының ішіндегі bin. И Python. Так, ауыстырылды. Так, сонымен алғашқы программамызды құрып көрейік. Print. Жұмыс істей ме екен? Hello. Мысалы, сәлем, сәлем. Так, сонымен Shift Enter. Сөз істеп тұр. Демек, қараңыздар. Python программалау тілінде жаңа айтып өттік. Numbers деген үлкен деректер түрі бар екен. Екі топқа бөлінеді, бүтін сандар және бүтін емес сандар. Давайте integer-ден бастайық. Integer деген сөз, былай мысал айтқанда, мынау бүтін сандар. Python программалау тілінде объектілер, жалпы барлық объект болып саналады. Yani Python тілінде объект деген бұл компьютердің жадына түскен ақпаратты біз объект деп атаймыз. Енді қараңыздар, қазір мен 12 деп программаға жіберетін болсам, программа кодында объект құрылады. Ол объектінің түрі бүтін санды, яғни integer типіндегі объект құрылады. Сол объектінің ішінде 12 деген сан сақталады. Бірақ енді біз оны бір-ақ рет пайдаланамыз да, арғырап қолданамаймыз. Және 12-ні біз арқылы пайдаланамаймыз. Себебі біз оның адресін, яғни оның сақталған, яғни компьютер жадысын бір ящик ретінде қарастыратын болсақ, оның сақталған орның адресін біз белгілі бір айнымалыға сақтаған жоқпыз. Түсіндіңіздер ма? Мысалы, былай істеуге болады. А 12 дейтін болсақ, демек біз объект құрдық. Объект құрдықта сол объектінің адресін біз А деген айнымалыға сақтадық. Енді Python тілінің бір ерекшелігі бар. Қазір екінші ерекшелікті мен айтамын. Сілтемелі модельмен жұмыс жасайды. Яғни Python тілінде мынау меншікті операторы бұл көшіру деген мағына бермейді. А деген бұл жерде, мысалы басқа тілдерде, C++ тілдерде, А деген бұл айнымалының аты, ол айнымалы компьютер жадысындағы орнының бір маркері немесе бір лейблы, бір жаңа белгісі ретінде қарастырылады. Бұл жерде ондай емес. Бұл жерде айнымалы тек қана объектінің қай жерде тұрғанын адресі сақтайтын идентификатор. Сондықтан мына жерде бұл көшіру оператор емес, яғни меншіктеу деген көшіру жұмыс жасамайды. Бұл жерде сілтемені өзіне сақтау, яғни адресті сақтау. Башқа да адресті көшіру деген мағынаны білдіреді. Так, 12 деген бізде сонда объект болды. Қараңыздар, біз енді не істей аламыз? Объектіні құрдық және ол объектінің орналасқан адресін А деген идентификаторға сақтадық. Демек біз А-ны қолдану арқылы сол объектімен жұмыс жасай береміз. Қазір біз екінші ерекшелігінде бұл туралы толығырақ қосымша ақпараттар береміз. Сонымен типті тексеретін мынандай бір функция бар type. Мысалы мен қазір кез келген бір санды енгізіп type бассам, маған integer деп қайтарып береді. Себебі бұл объектінің, құрылған объектінің типі бүтін сан екенін көрсетіп тұр. Мысалы жаңа айнымалын көрсеттік қой. Айнымалында тексеруге болады. Type A. Себебі бұл айнымалының ішінде бәрібір не тұр? Бүтін сан тұр. Integer. Сонымен мен мына жерде қысқаша ақпарат жазып кетейін. Type функциясы. Type функциясы. Объектінің типін анықтайтын функция екен. Функция.
Type функциясы объектінің типін анықтайтын функция. Енді қараңыздар, біз қазір тек integer өттік. Енді boolean. Яғни бұл да логикалық тип, бұл да негізі ішкі механизмі бүтін сан ретінде жұмыс жасайды. Бірақ енді біз оны true немесе false деген екі мәнмен ғана жұмыс жасаймыз. Мысалы true. Қазір boolean объектісі құрылды. Әрине біз оны сақтаған жоқпыз. Давайте сақтап көрейік. True. Давай тексеріп көрейік, мысалы type b. Тип қандай екен? Bool тип екен. Яғни boolean. Екіншісін тексеріп көрейік, екінші мәні ғана бар. То екі ақ мәнін қабылдайтын сондай бір объектінің түрі. Бірақ программада өте жиі қолданылады. Бүкіл біздің шешім қабылдауымыз осы логикалық типке байланысты. Я бул. Жалпы Python тілінде типті анықтау қалай жүзеге асырады? Duck typing деген бар. Яғни утиная типизация. Ол деген сөз, былайша айтқанда бір терминологияны түсіндіруге болады. Егер ол үйрек секілді жүретін болса, үйрекше секілді жүзетін болса, үйрек секілді дыбыс шығаратын болса, демек ол үйрек деген. Тура сол секілді. Кез келген бір санды, мынау бүтін санға ұқсайтын болса, бүтін санға қатысты операциялар жүргізетін болсақ, демек бұл қандай объект? Бұл бүтін санды объект деп түсінеміз. Иә, мысалы с деп сақтап қояйық. Немесе просто type деп тексеріп көруге де болады. Type деп тексеріп көруге де болады. Integer. Сондықтан бізде айнымалының типі деген жоқ бұл жерде. Бұл жерде объектінің типі деген бар. Айнымалы тек қана бұл объектінің адресі сақтайтын идентификатор. Басқа тілдердің ерекшелігі осы. Немесе бұны Python тілінде динамикалық типтеу дейді. Яғни динамическая типизация. То есть кез келген объектінің типін бақылау, немесе айнымалының типін бақылау динамикалық түрде өзгеріп отырады. Яғни мен мысалы қазір а менде алдында қандай еді? 12 ма? А деген қазір мен былай істесем болады. Я, бұл басқа тілдерде мысалы ол қиын еді. Себебі айнымалын құрған кезде бұл айнымалыға біз алдын ала типін беріп кететінбіз. Ал Python тілінде ондай емес. Себебі объект ол бөлек құрылады. Объектінің қасиеті ол сол объектінің типін көрсетеді. Сол типіне байланысты әртүрлі амалдар қолдануға болады. Ал айнымалы деген просто сол объектінің адресін сақтайтын жай ғана идентификатор. Сондықтан ол индикатор кез келген сәтте басқа объектіні алмастыра беруі мүмкін. Осыны ұмытпаңыздар. Бұл Python тілінің бірінші ерекшелігі. Так, келесі. Бүтін емес сандарды көрейік. Енді мен қазір complex decimal fractions-тар қарамаймын. Себебі ол араб күрделі тақырыптарға кіріп кетеді. Мен жиі қолданатын типтердің бірі бұл floats. Так, floats-қа көшейік. Floats деген, яғни кез келген мына жерде жылжымалы нүкте деп атайды. Себебі мына нүкте жылжып отырады, иә. 3-те 5 болуы мүмкін, 35-те 0 болуы мүмкін, иә, 0-де 35 болуы мүмкін. Просто былай істеп кетсең де, бұл не береді? 0-де 35 деген мағынаны береді. Сондықтан бұл жылжымалы нүкте дейді. Float деген сөз, яғни плавающая точка. 3-те 5. О, 3-те 5. 3-те 5 деген объект құрылды. Енді қараңыздар, бұның типін көрейік. Давайте мысалы 4-те 8 деп қандай? Бұл float екенін білдіріп тұр. Кез келген бір айнымалы сақтау үшін не істейміз? Оны идентификаторын сақтап қоямыз. 45-те 0 десек, бұл уже нені білдіреді? Бұл float типін көрсетеді. Мына float типі. Сонымен видеомыз ұзап кетпесін. Келесі тақырып үзе тұрамын. Арқап жалғастырамыз.